жақында ғана осы біздің ғимараттың маңында мысалға мектепке бара жатқан 4-ші кластың оқушысын бір азамат ұстап алып зорламақ болған. Сондай бір көрсеткіш. Ол баланың құндылығы кетіп бара жатыр. Неге қазір солай болып кетті? Біздің қазақ халқы, біздің ұлтымыздың салт-дәстүрі бар еді ғой. Жаңа сіз айтып отырған тәрбиелер, ата-ана баласына қарайтын, қадағалайтын. Кім баласын бетінен сүйіп, айналайын, аман есен барып кел деп, сондай ата-аналар бар ма? Сонда ұшақ қана ата-ана тұрды. 14 жастағы қыз бала 2 ай бойы жүр. Оны мұғалімдер неге іздемейді, мектеп неге іздемейді? Жоқ, оның... Жаңа зорлық-зомбылықты ол бала ата-анасынан көрді. Ол шында да мына қарағанда ол көбейіп бара жатыр. Неге мәселе осы? Вот сол мәселе. Неге? Шында да бұл ең өзекті мәселе неге болып тұрған? Неге болып тұрған? Осы жауапкершілік артық аса қиын емес пе? Жалғыз өзіңізге бір департаменттің ісін атқарып отқан сияқтысыз ғой, былай қарасаңыз. Сенім деген сену және де адамның бір-бірімен қарым-қатынасы. Біз содан қазір кетіп бара жатырмыз. Кеш жарық, қымбатты көрермендер, эфирде әдеттегідей өзек жарды бағдарламасы. Бүгінгі біздің қонағымыз Жетісу облысы бойынша бала құқы жөніндегі омбудсмен Райхан Маратқызы. Райхан Маратқызы, біздің студиямызға қош келдіңіз. Бүгінгі тақырыпқа кіріспей тұрып, осы балаларды құқығын қорғау жөніндегі мәселеге алдымен өзіңіздің атқарып жатқан істеріңізге тоқталсаңыз. Енді атқарылып жатқан істер ол былай, осы жылдың аяғында біз мына тізім жасап қарасақ, оның бәрін айтуға енді ол 2 сағатты жетпейтін шығар. 1.5 жыл болды. Әкім бұйрығымен мені осындай бала құқығын қорғау жөніндегі уәкіл болып істейсіз деп деген сондай бір әлеуметті жұмыс. Біріншіден, өйткені бұл негізгі институт қой, жаңа сол басталып келе жатыр өнімдерде мысалы, да? Астанада мысалы бізде 16 жылдан бері келе жатыр ғой. Бірақ та облыстарда ол мінекей жаңадан келген үлкен бір іс. Енді көбісі сұрайды, сіздің негізгі жұмысыңыз қандай атқаратын, міндетіңіз қалай, қандай. Осы арқылы біз қазір мына 1.5 жыл өтіп жатыр ғой, сол біз өзіміз стандарттарды қазір соны бәрін өзіміз шығарып жатырмыз. Өйткені біздің, мысалы, қай жерге, біздің пайдамыз қай жерге тиеді. Тек қана бір кабинетте отырып және де мен осындаймын деп сөйтіп отырмай, сонда сол біздің қажеттілігін осы бірнеше жылда сол анық сондай өзі шығатын шығар. И сол арқылы заң шығарып, соған кейін уже мына кәдімгі институт болып кететін шығар біздің елімізде. Ал енді айтар кетерім, мына біздің елімізде осы бала құқығын қорғайтын жұмыс ол әр мекемеге соң бір міндеті. Бизнес болсын, білім болсын, денсаулық сақтау болсын, мәдениет болсын. Қайсын алсаңызды, ол бәрі де істері негізгі осыған ұмтылып сөйтіп. Өйткені біз айтамыз, мына жаңа Қазақстан дейміз, болашағымыз дейміз. Ал енді соң бәрі істі атқаратын кім? Ол бүгінгі біздің балалар. Сондықтан, мысалы, мен негізгі мақсатым осы қоғамымызда қандай мекеме, қандай бөлімдер, қандай ұйымдар бар, соларды бәрін біріктіріп, әр баланы, мысалы, бір жағдай, әр бала, мысалы, бір жағдайға түссе де, соны қалай болып жатыр, бір мекеме қарым-қатынасы қалай. Және де бірінке жетпей болса, мен бірінші сұрағым, қандай көмек керек. Полиция болсын, не болмаса, білім саласы болсын, қандай көмегім керек, көмек қандай керек. Бір мамандар керек па, сендерге бір жақтан алып келетін. Не болмаса, біздің
жергілікті мысалы белгімізге кіріп, соны түсіндіріп, күнделікте осындай не жұмысты атқарып жатырмыз. Сіз жалғызсыз ба? Жалғызбын. Қиын емес ба? Ә? Қиын емес ба? Әрине қиын. Қиын. Оның үстіне ол ақысыз жұмыс қой. Қоғамдық. Қоғамдық жұмыс. Өзімнің тағы да бір енді зарплата алатын жұмысым бар. Мен де түсінікті әрине. Е, соған тағы да отбасым бар, балаларым бар, немерем бар соған. Сол екі ортада, бірақ та мен негізгі 20 жылдан бұрын осы білім саласында, соған кейін әлеуметтік көмек көрсету саласында өзім уже тәжірибем бар. Оны тек қана осы Қазақстанда ғана емес. Бірнеше зам топтың мүшесі болдым. Шетелге шығып, қарап, зерттеп, мысалы, қалай болып жатыр екен. Соны осы жаққа алып келіп, осы жақтан мамандарды осы жаққа алып келіп, сөйтіп негізгі осы салада мен мен үшін бұл жаңа сала емес істеп жатқан. Өзімде бірталай тәжірибем бар. Енді тәжірибеңіз бар маман ретінде екенін білеміз, бірақ жауапкершілік үлкен болып тұр ғой бұл жұмыстың. Өзі қоғамдық жұмыс, соның бәріне уақыт тауып алып жатырсыз. Енді мына көрермендеріміздің алдында әрине осы Жетісу өңірінде балаларға байланысты түрлі-түрлі оқиғалар, оның бәрін тізбектеудің қажеті де жоқ дегенмен. Дегенмен енді оны айтпасақ тағы да болмайды. Шын ғой енді. Мысалға айтайын. Жақында ғана осы біздің ғимараттың маңында, мысалға, мектепке бара жатқан 4-ші кластың оқушысын бір азамат ұстап алып зорламақ болған. Әрине бір адамдар жаңағы кездесіп құтқарып қалып қалды. Бұл не деген сұмдық мысалға? Ол бір, екіншіден енді осындай істерге қандай шара қолданылады мысалға? Сіздердің тарапыңызда жаңа уәкіл ретінде. Балалардың ішінде зорлық-зомбылық шаралар, олар 4-5 рет азайған негізгі осы жылы мысалы. Бірақ та мына біз жаңағы сіз айтып тұрған және де осыдан бірнеше мысалы уақыт мына бір ай бұрын, екі ай бұрын болып жатқан жағдайлар жыныстық демеушілік туралы да солар, біз оны сексуализированный преступление дейміз ғой орысша, солар мысалы көп болып кетті. Ол шында да мына қарағанда ол көбейіп бара жатыр. Неге мәселе осы? Вот сол мәселе. Неге? Шында да бұл ең өзекті мәселе неге болып тұрған? Неге болып тұрған? Бізде мысалы кейбір мына енді әлеуметтік мына жүйелерде мысалы біздің блогерлар бізді постоянно шолғатып жүреді ғой. Бір ақпаратпен бір ақпаратты нетіп. Бірақ мысалы ол мен оған өте енді өзім ондай нені қолдамаймын. Өйткені ол бір жағынан мысалы жаңа айттым ғой, әр сала өз жұмыстарын атқарып жатыр. Біз мысалы байланыстамыз, звондасып кім барады, кім не істейді, ресми ақпаратты кім жазады осы туралы. Бірақ ол ресми ақпаратқа ешкім қарап жатқан жоқ. Оны мысалы блогерлар бір нені жіберсе, соның комментарийін көргенде вот сонда ғана себепті біз өзіміз көре аламыз. Өйткені халықтың сапасы кетіп бара жатыр. Мына комментарийді қарасаңыз, ол мына полиция өз несін жіберсе, оған ешкім қарамайды. Тек қана өз ішіндегін сол эмоцияны шығару, қалай бұл сөзді соны соған кетіп бара жатырмыз. Вот ең мен ойлайтынмын, біздің бүгін ең үлкен себебіміз ол мына халықтың білім жағдай, білім саласында да мысалы жағдай, мәдениет сол бізде төмен барып бара жатыр. Соның баланың негізі құндылығы кетіп бара жатыр. Біз бағдарлама дейміз, қандай болса мына конвенция дейміз, анау дейміз, сол бәрі айтып жүрміз, сол қағазда, телевизорде. Бірақ та былай отбасыларын қарағанда мысалы бір рет ата-аналарды жинап бір 50 шақты ата-аналар сонда сұрады. Кәне мына балаларыңыз бүгін мектепке бара жатқанда кім баласын бетінен сүйіп айналайын аман есен барып кел деп сондай ата аналар бар ма? Сонда ұшақ қана ата ана тұрды.
сондай бір көрсеткіш. Ол баланың құндылығы кетіп бара жатыр. Біз сонда ата-ана біздер балаларға мән бермей отырмыз ба? Мән бермей отырмыз, бірақ оның да себебі бар. Өйткені бүгінгі ата-аналар ол мына дағдарыс уақытта 90-шы жыл, да, мына перестройка дейміз ғой, сонда өзіміз әлеуметтік аламыз деп сөйтіп жаңа мына Қазақстан жаңа не тұрып жатқанда, сонда осы бүгінгі ата-аналар сонда осындай мына 10, 11-дегі, 14-тегі жастар болған, балалар болған. Олар негізгі тәрбие көрмеген. Еткен мамасымен базарда отырған, папасымен таксимен жүрген, мына Қапшағайдың жолында өзіңізде көрген шығарсыз, ана арбуздардың қасында отырып, не сабақ оқып жатқан балалар бар. Сөйтіп сол кезді біз өтіп кеттік қой. Сонда как раз вот сол балалар бүгін ата-ана болып жүрген. Ал енді бүгін айтсақ, тағы да бір сондай жағдай, мысалы біз мына қаңтар болды. Қазірде мына демографиялық жағдай мысалы қандай болып тұрғаны, мысалы біз демографияға қарасақ, мына коэффициент демографической нагрузки дейді. Соған қарасақ, бізде областта бір жұмыс істейтін отбасы тағы 3 отбасыны отбасының жағдайын жасап жүр. Ол былай өзі білмейді, бірақ сезеді. Өйткені, мысалы, мына біздің көрсеткіш 789 болып тұр. Ол не дегені? Ол мына 1000 халыққа 789 адам жұмыс істемейтін. Ол 15-ке дейін балалар және де мына зейнетке шыққан карьералар. Ал енді 211 ма қанша қалатыны, солардың ішінде жұмысы жүрген мына жұрт бар, соған кейін инвалидтер мысалы да, и жұмыс істейтін кісілер. Ал жұмыс істейтін ішінде мына салық төлейтіндер бар, төлемейтіндер бар. Енді сол салық қайда барады? Ол мына біз ВВП дейміз ғой, облыстың бюджетіне баратын қаражат. Сол ВВП сол 1000 адамға бірдей түседі. Білім арқылы, денсаулық арқылы, мына үкімет қызметтері арқылы, полиция арқылы ол бірдей. Сонда мысалы, ең нәтижесі қандай? Ол бірінші мына мамандар жетпейді. Бүгін өзіміз соны көріп отырмыз. Не болмаса мына электрик істесек, дәрігер істесек дұрыс, не болмаса психолог істесек таба алмай жүрміз сонда. Электриктің өзі қазір мына бір нені шыққаны 20 мың, да, не болмаса сантехник болсын. Мамандар жоқ. Вот сол ең бірінші мәселе. Соңында мамандар жоқ болғанда олардың негізгі мына жұмысының бағасы өте көтеріледі, и негізгі сол инфляцияға түседі. Инфляцияның бір себебі. Сонда мысалы бір отбасын мысалы әкесі болсын, анасы болсын, ойлайды. 2 жыл бұрын, 1 жыл бұрын мысалы 200 мың теңге тауып, біз курортқа да барғанбыз, бірнеке алып бергенбіз балаларға. Ал енді қазір мына 200 мыңды алам, бір-екі рет ана магнумға барып келем де сонымен бітеді. Вот сонда сезіледі ол. Сонда сезіледі. Сонда олар барады да тағы жұмыс істейді. Мен білем, қаншама адамдар таңертең барып бір жерге пол жуып, соң кейін жұмысқа барады, жұмыстарын бітіріп барып бана кафеге заготовка ма сондай жасайды. Сонда келеді үйіне, шаршап не сөйлейтін, бала тәрбиесі сонда ең сыртта қалып жатқан ол біздің балаларымыз. Оларға не уақыт жетпейді, не нервісі жетпейді, мысалы да энергиясы жетпейді. Осыдан біз қазір бүгін мысалы мына біздің әкімге рахмет, облыс әкіміне осындай мына ментор дейтін жобаны шығарып, мысалы біз қазір бейбіт Өксікбайұлы Исабаев. Иә, сол кісі мына ментор деген не, ол мына қоғамнан келген мына тәрбие жанынан, әдеп жанынан соны атқаратын әр мектепке бір кісі. Ол әрине де бір мектепке 2000 бала тұрғанда оны өзіңіз де білесіз, бірақ та сонда да балалар осыны түсініп, қолдап
соң артынан жүгіріп сөйтіп жатыр қазір. Өте бір сонда жақсы нәтиже болып жатыр. Ал енді осы жобаны біз аудандарға. Енді аудандарда басталды. Бірінші міне Жаркент, Панфилов ауданы, осы жуырдаған осы бүгін Жаркенттен келдік. Сонымен сөйтіп біз қандай не бай, айтқанда көрінісі қандай. Біз мысалы қазір осы жоба арқылы айтайын деп тұрғанымыз, что баланың тәрбиесі ол тек қана отбасының ғана мәселесі емес. Ол негізгі қоғамның сол балалардың несі, сол қоғамның мәселесі болып тұр. Үлкен мәселе. Баланың тәрбиесі. Мәселен қараңызшы. Жабылып соған. Сіз де бала болдыңыз. Мен де бала болдым. Шын ғой? Е. Біздің балалық шағымыз сонау бұдан 40-50 жыл бұрын өтті мысалға. Осы балаларға сол кездерде зорлық-зомбылық деген жоқ сияқты еді. Енді естімейтін едік қой ондайды шынын айтқан кезде. Естіген жоқпыз. Шынын айту керек кез келген біздің мысалға ауылда өскен балалар интернатта өсті. Ондай зорлық-зомбылық көрген жоқ мысалға. Ауылдың баласы барып қалаға оқыды, ондай зорлық-зомбылық көрген жоқ мысалға. Я болмаса қаладағы балалар бірінші кластан бастап мектепке өзім еркіммен барып келетін. Неге қазір солай болып кетті? Біздің қазақ халқы, біздің ұлтымыздың салт-дәстүрі бар еді ғой. Жаңа сіз айтып отырған тәрбиелер, ата-ана баласына қарайтын, қадағалайтын. Біздің ата-аналарымыз сабақтан ол кісілер ауылдағы қарапайым жұмысшылар болатын болса да, мысалға мен өз басымда. Менің әкем қарапайым механизатор болды, анам болатын болса үй шаруасында болды. 11 баланың бірі болдық мысалға. Сол 11 баланың барлығына тәрбие берді. Білімінің сабағын қадағалады. Неге қазір осы қоғам осылай болып кетті? Сіз енді мамансыз ғой, осы іспен айналысып жатқаннан кейін. Жаңағы 4-ші класстың баласын осы жерде деген айтып отырмыз. Ол баланың психологиялық үлкен соқ қалды ғой. Оның болашақ тағдыры не болады? Сәби. 7-8 жастағы мысалға. Ол да болып жатқан жағдайдың мысалы тағы бір айтып кетейін. Әр отбасының біз бәріміз Сарқандқа да бардық. Осы жақта да кездесіп қазір әлі де сол отбасылармен бірге жүрміз. Көмектесіп несе психолог керек па, тағы да бір заңын бір келіспейтін бір нелері бар. Соны соған мысалы Астанаға жазып нетіп сөйтіп әр немен сөйтіп жұмыс істеп жүрміз. Бірақ та сіз айтып тұрған нәрсені мысалы біз өскенде бізде өзіңіз есіңізде шығар, образ строителя коммунизма болған. Дұрыс айтасыз, иә. Сонда бір идеологиялық үлкен бір мықты сондай бір институт болған. Ол комсомол болсын, пионерия болсын. Сонда ол институт, мына біз балалар өзіміз саясатты сол мектептің ішінде өзіміз бақалап, өзіміз патрион, соны өзіміз ұстайтынбыз. Сонда сол сондай болған. Біз мына ол сіз айтып тұрған жағдай ол тек қана Қазақстанда емес, ол негізгі бүкіл әлемде болып жатыр. Сонда біз қазірде көп деген мына конференцияларда жақсы, ол жаңағы әлемде болып жатқан жағдай түсінікті. Біз сол шетелдегі әлемдегі болып жатқан басқа мемлекеттерді біздің мемлекетпен салыстыруға болмайды. Мен айтып отқанымыз қазақтың салт-дәстүрі бар еді. Неге сол біздің қоғамға еніп кетті? Қазір сізге айтайын, бүгінгі негізгі сол өзекті мына ұғымдар ол мына сенім деген, сену және де адамның бір бірімен қарым қатынасы. Біз содан қазір кетіп бара жатырмыз. Дұрыс айтасыз. Дұрыс айтасыз. Соған ол қайдан шықты? Мысалы мына интернет келген кезде бүгінгі как раз сол ата-аналар, сонда балалар болып жүргенде, және де жастар, олар бір көріп қойды. Біз мықты деп, өзімізді мықты деп жүрсек, ал әлемде деген видеокамера әлі 40-шы жылда болып жатқан екен. Мына тағы да білген кезде, ол да бар екен. Мынандай не бар, осындай шаралар болып жатқан. Осындай біз сонда сенім жоқ мәселе деген сонда болды. Қазіргі мына мысалы бүгінгі нені осы жастарды 40-та 45-тегі оларды мысалы мына Москвада психологтар
поколение, которым не додали, дейді. Олар осы сонда сезіммен қазір жүр. Сондықтан на пара алу, мысалы, сенім жоқ. Мен қазір мен осы жерден бірдеңкені ұстасам, өйткені мен білмеймін, ертең мына жерде бірдеңке бола ма, болмай ма. Өзіне сенім жоқ, және де қоғамға сенім жоқ. Одан содан сөйтіп келе жатырмыз. Жақсы, Райха Маратқызы, жырылдап жалғыз өзіңіз енді осы облыс көлемінде жүгіріп жүрсіз, мысалға жаңа аудандарды аралайсыз, мектептерде көптеген кездесулер өткізіп, соның бәрі түсінікті. Бұрын Алматы облысы кезінде, біздің облыста Алматы облысы кезінде балалардың құқығын қорғау департаменті болған. Онда қаншама мемлекеттік қызметкерлер жұмыс жасап, осындай істермен айналысатын еді. Дұрыс. Сіз қазір жалғызсыз. Бұл управление, департамент неге жабылып қалды? Мысалға, мен білем, Астана қаласында, Алматы қаласында осындай департаменттер бар әлі де. Барлық өңірлерде жоқ па, әлде бізде ғана жоқ па? Жоқ, ол тек қана мына министрлікте бар. Білім саласына беріп қойған. Соңғын бізге енді не болса да мектеп жаман, білім саласы соларды нетіп. Сізге енді сұрайын деген сұрағым, сізге осы жауапкершілік артық аса қиын емес пе? Жалғыз өзіңізге бір департаменттің ісін атқарып отқан сияқтысыз ғой, былай қарасаңыз. Әрине, ол мына жұмыс ол бірінші жүрген де емес, істеген де емес, ол бәрі сол не соны күнімен ойлап жүресің. Сол оймен ойда жүреді. Не істесем де, ал жарайды, анда бала не болып жатыр, не бала, анаған звондайын, мынаған звондайын. Маған ең бірінші мекемелерді бір-бірімен келістіру. Мысалы, бірінке жетпен болса, жарайды, мынаны не болмай жатса айтыңыз, онда мен Астанаға звондап, оны сөйтейін, көмек сұрайын, сөйтейін деп, сөйтіп, сол бір жағынан, бір үлкен бір команда болып келе жатырмыз. Мекемелер. Ол, мен ойлаймын, оларды мысалы күн-түн жүреді ғой. Күн-түн жүреді. Ана жол тек келеде 150 адам, 130 адам. Күн-түн, да, мына полицияның. Тек келеде дегенде. Өзіңіз айтып қалдыңыз ғой. Тек келеде 14 жас баланы, мысалға, 2 ай жоқ. 14 жастағы қыз бала 2 ай бойы жоқ. Оны мұғалімдер неге іздемейді? Мектеп неге іздемейді? Жоқ, оның жаңа зорлық-зомбылықты ол бала ата-анасынан көрді. Кейін қаншама адамдар, волонтерлары бар, жаңа полиция қызметкерлері, басқа қызметкерлер бәрі іздеп тауып, әйтеуір соны баланы анау таудың басынан бір жерден тапты, мәйітін. Біз оны мысалы, былай болды, былай мүмкін, былай деп сөйтіп оны айтуға енді құқымыз жоқ шығар, өйткені қазір атқарып жатыр полиция, следствие болып жатыр оған. Бірақ жоқ, жақсы. Ол қылмыстық іс қозғалып, жаңағы ата-анасы қамауға алынып, оған біздің шаруамыз жоқ. Жақсы. Оны атқарар өзінің мамандары бар. Мен айтып сұрап отқаным жаңағы сол кезде баланы екі ай неге ізге? Неге болды? Солай болған, өйткені бізде мынандай заң бар. Мысалы, біз Қазақстанның ішінде бір мектепке кетіп бара жатса бала, онда сол баратын мектеп талон жібереді. Осындай баланы біз қабылдаймыз, сөйтіп, сонда ғана құжаттарын жібереді. Ал енді біз мысалы шетке бір жаққа, Қырғызстан болсын, Өзбекстан, Ресей болсын, со жаққа кетіп бара жатса бала, онда 60 күннен талон келеді. Сол 60 күн әлі өткен жоқ болды. Сондықтан мұғалімдер құжаттарын берді де, и жарайды, енді келеді ғой деп, құжаттары келеді ғой деп сөйтіп жүрген. Сонда мына туыстары келіп, ал қыз қайда деп неткенде, сонда полицияға барып нетіп, оның үстіне полицияға барса, а сіз кімсіз, сіз оған туыс емеспіз, сіз мысалы бізге мына өтініш жаза алмайсыз деп, ондай нелер бар. Соны бәрін өтіп, сонда да іс қозғап сөйтіп енді. Жоқ, дұрыс қой, дұрыс. Сіздің бұны жаңағыдай түсініктеме. Енді бұл елдің арасында басқаша тарап кетті де жаңағы, сосын ғой мен сұрап отқаным. Вот соны айтарым да, бізге мысалы мына ақпаратқа өте бір сондай қарау керек. Өйткені неге мен осыған мысалы былай қатыспай өзім, Райхан Маратовна қайдасыз деп кейбір жазады ғой, қатыспаймын. Өйткені біріншіден ол мына біз мекемелер өздері жұмысын біледі, ол бірінші өздері ресми ақпаратты жібереді.
екіншіден артында адамдар тұр, туыстары бар, балалары бар, соны оларға тиеді. Ол соны, біз соны, соны жүріп, соны біз мысалы оларға көмектесеміз. Не біреу атпесе біз ишафотқа тұрғызып соларды тастақтырғандай боламыз. Райхан Маратқызы, жаңа сіз осы бағдарламаның басында айттыңыз. Бұл тақырыпты 2 сағат айтуға болады деп. Одан да көп. Дұрыс айтасыз, өйткені сіз мамансыз, соны білесіз, жүрегіңізбен соны алып жүрсіз, жүрегіңізбен түсінесіз деген әңгіме ғой. Жалпы қорытындылай келе, осы тұрғыда заң бар. Иә. Балаға, баланың құқын қорғау мәселесінде бізде 40-тан аса заңдар бар. Ол конституциядан бастап, и жаңада мысалы кеше ғана осы жақсы ақпарат түсті. Енді мысалы мына көптеген не қылмыстар тек қана мына қылмыс арқылы кодекс қаралған. Ол тек қана штрафпен емес, не болмаса 12 күн, тек қана қылмыс сол заңмен қаралады. Содан кейін көптеген мәселе, да, примирение дейді ғой, сондай жоқ болады. Өйткені примирение дейді, екеуі мына қолдарын нетіп, содан кейін барып бір 4-5 ай өтеді, не болмаса бір жыл өтеді, тағы да қылмыс қылады. Мысалы мына мәселе. Содан кейін мына тағы айтарым, біз мына педофил десек, ондай ол дұрыс емес. Педофил деген ол ауру. Оны ол психикалық ауру. Әрине. Е, а біздің мына болып жатқан ол қылмыс. Ол ауру емес. Сондықтан мына ақпаратқа шығарғанда анықтап дұрыс сөздерді қолданып сөйтіп болу керек. Райхан Маратқызы, уақыт тауып келгеніңізге көп рахмет. Сіздің уақытыңыз тығыз екенін білесіз. Жалпы атқарып жатқан істеріңіз өте жауапты. Балалар арасында осы біздің қоғамымызда, біздің елімізде, біздің мемлекетімізде зорлық-зомбылық болмасыншы деген ниетпен осы хабарымызды аяқтаймыз. Өзіңізге рахмет айтамыз. Құрметті көрермендер, осымен біздің бүгінгі хабарымыз аяқталды. Келесі кездескенше, хош, сау болыңыздар.